Қызылжарда 15 мыңнан астам адам көлік салығын төлеуден жалтарып жүр. Бүгінде қарыз көлемі 400 миллион теңгеден асқан. Арасында салық міндетіне тіпті жылдар бойы міз бақпай жүргендер бар. Кейбірінің борышы 3 миллион теңгеден асады. Алайда құзырлар олардың есімдерін құпия сақтауда. Қазір сала мамандары жауапсыз азаматтарға қатысты қатаң шара қолдануды көздеп отыр. Сот орындаушылары пұл қарызды сот арқылы өндіріп алады. Яғни борышкер ресми түрде жұмыс істесе оның жалақысынан ұстап отырады. Егер жеке мүлкі болса, оны сатуға тыйым салады және қарыз көлемі 40 айлық есептік көрсеткіштен асса шетелге шығуға тыйым қойылады.